Бүгін Аманат партиясының экономика, кәсіпкерлік және аграрлық секторды дамыту жөніндегі аймақтық кеңес отырысы өтті. Толығырақ басқосудан тілші материалында. Жиында облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Әбдірәсіл Желеубаев баяндама оқыды. Баяндамашының айтуынша өткен жылы офтек және фарвардтық келісім шарттар бойынша тауар өндірушілерден 4500 тонна бірінші сұрыпты ұн, қарақұмық 42 тонна, күнбағыс майы 600 тонна, 1060 тонна күріш, сүт майлылығы 2,5% 300 тонна, картоп 3000 тонна, сәбіз 600 тонна, пияз 1000 тонна, қырыққабат 500 тонна, бірінші санатты тауық жұмыртқасы 5000 дана сатып алынған. Ауыл шаруашылығы техникасы бойынша бізде ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан түгендеу жұмыстарына тиісті тапсырма берілді. 2024-2026 жылдар аралығында өздігінен жүретін 25 жылдан асқан ескі техникаларды түгендеу туралы тапсырма берді. Нәтижесінде біздің тіркеу базасында тіркелген 9600 техниканың 4000 техника аты бар заты жоқ. Яғни қағаз түріндегі екені ғана анықталып, түгелденіп, есептен шығарылды. Жиында мәжіліс депутаттары баяндамашыға аталған мәселелер бойынша сұрақтар қойып, нақты жауаптарды алды. Жанна Әбдіраманқызы, Әділжан Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, 7-7 News.